Қоршы бабама. Өлеңнің авторы ақын Әбсәләм Омаров ағамыз. Орындайтын Әділхан Қуанбаев. Тарихты қалайша мен жасыра алам, бұл іске куә болды бүкіл ғалам. Қылышынан қан тамған сәдуерге Қоршыдай берді перзент ақта қалам. Береді жаппар егем сүйген құлға, ер сәду болды әке үшін шұлға. Баланың қасы қалың, мойны жуан, болашақ болар анық үлкен тұлға. Қуантты бұл жаңалық бар халықты, баланың денсаулығы бір қалыпты. Қоршы деп нәрестеге қойды есім, жаратқан сыйға тартты бір алыпты. Өткізді балалықты ойнау менен, зыр қағып думандатып тойлау менен. Жасынан ары таза адал болды, ісі жоқ бөтен пиғыл ойлау менен. Ер жетті балалықты артқа тастап, жүреді майлы байлап топты бастап. Елімен бірге өсті біте қайнап, бітірер шаруаны тұрған ақсап. Жасынан машықтанды, садақ тартып, күнбегін ел арасы бедел артып. Айбаты қайратқа сай болар анық, жырласақ бабаңызды болмас артық. Жасынан аталады Қоршы мерген, ерекше болды талант Алла берген. Сыйқырлы Қоршы ердің жебесінен, талайлар ажал құшты кеуде керген. Әр жебе сұлатып ед талай ерді, қол бастап шарлап еді талай жерді. Жебесі мүлт кетпеген болды мерген, кетеге берген Алла Қоршы шерді. Бастады шайқастарда қалың қолды, сілтеді найза қылыш оңды солды. Қойға тиген көк жалдай қан майданда, қазаққа айқара қып ашты жолды. Екі көз көрсе жауын, жалын шашар. Жебесі толғай тартса белден асар, тірі жан жекпе жекте тірі қайтпас. Дұшпанның басын кесіп мауқын басар. Атанды жастайынан Қоршы батыр, майданда дара шауып мыңға татыр. Жасқанбай жалғыз өзі жауға шабар, ерлігі ел сенгісіз толып жатыр. Өмір соңын өткізіп думан тоймен, іс қылды сабыр сақтап ақыл оймен. Артына өшпейтұғын із қалдырып, дүниеден өтті баба абыроймен. Қас батыр тірек болды бүкіл елге, құрмет және мадақны нағыз ерге. Алдыңнан жарылқасын бір Алла деп, тапсырды абзал жанды қара жерге. Бабамыз күш атасы нағыз будан, шығатын бұза жарып қалың нудан. Қоршыдай марғасқаға өлең жазған Әбсәләм Омарұлы. Кетер рудан